Қазавторжол ұлттық компаниясы мен қарсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі республикалық маңызы бар автожолдардағы ақылы учаскелердің бойындағы сервисті дамыту бойынша қарқынды жұмыстар жүргізуде. Бұл үшін демалыс алаңдарында да санитарлық гигиеналық тораптар орнатылып, қауіпті аймақтарда қосымша жарықтандыру мәселесі қарастырылуда. Жамбыл облысы аумағынан өтетін Батыс Еуропа, Батыс Қытай автомобиль жолдарында 43 демалыс аймағы бар. Сол демалыс аймақтары қаж сервис, жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің күтіп ұстау қарамағында. Жалпы бұл демалыс аймақтары жол пайдаланушыларына қажет орындар. Мұнда жүргізушілер ұзақ жолдан бой жазу үшін самал жайлар және дәретханалар орнатылған. Ағымдағы жылдың өндірістік жоспарына сәйкес осы демалыс аймағын жарықтандыру жоспарлануда. Аталған автожолда тәулігіне 8000 автокөлік өтеді. Және бір күнде бір тонна қоқыстар шығарылады. Және жол пайдаланушылардан бізден сұранатынымыз, демалыс алаңына келгенде қоқыстарды арнайы қоқыс жәшігіне салуларыңызды сұраймыз. Және жол бойында автокөліктер, жол пайдаланушылар бұзылып, ақаулар болған жағдайда 14.03-ке қоңырау шалып, бізге шақырған кезде біз келіп, ол кісілерге көмек көрсетіп, осы демалыс алаңына автокөліктерін шығарып қойып көмектесеміз. Осындай шаралар саяхатқа шыққан жолаушылардың сапарын жайлы қауіпсіз етуге себепші болады. Сондай-ақ өңірлік инфрақұрылымды дамытуға, еліміздің туристік және көліктік әлеуетін арттыруға мүмкіндік береді. Фархат Қаумен, Әділжан Сайлаубеков, Азамат Бескенов, 77 News.